ақмола облысында 560 it сыны ашылған бұл республикадағы ең жоғары көрсеткіш іске нұр отан партиясы мұрындық болды бұл туралы партияның ақмола облыстық филиалының шы конференциясында айтылды жиында өзге де әлеуметтік салада атқарылып жатқан шаралар пысықталды мәселен өткен жыл аймақта 480 жүз метр баспана яғни 4700 пәтер халық игілігіне берілді жеті 25 бағдарламасы аясында 241 өтініш мақұлданды Былтыр бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 3,4 миллиард тенгенің 353 жобасы жүзеге асқан. Бұл жаңа жұмыс орындарының пайда болуын қамтамасыз етті в рамках диверсификации площади сева приоритетных ауыл шаруашылығында алқаптарды әртараптандыру жүріп жатыр майлы дақылдар алқабы көбеюде нәтижесінде арпаның экспорты екі бүтін оннан үш есеге жасымық бір бүтін оннан үш есеге ал зығыр бір бүтін оннан төрт есеге артты бидай экспорты жиырма пайызға жоғарылады былтыр жеті жүз он екі тонна сиыр етін шетке саудаладық биыл бұл көрсеткішті екі жарым мың тоннаға жеткізу міндеті тұр